Төтенше жағдай жарияланғаннан бері ырғызға 20 тоннадан астам гуманитарлық көмек жеткен. Оның ішінде азық-түлік, тұрмысқа қажетті заттар, азық-түлік тіпті ауыз суға дейін бар. Өңірдегі ахуалды тілшіміз Әлішер Әлиден білейік. Төтенше жағдайлар басталғалы бері өңірге келетін жәрдем толастаған емес, бергісі іргедегі Шалқардан арысы Абай облысынан көмек келген. Көптің қолымен жиналған жәрдем эвакуациялық пункттермен су басқан ауылдарға жеткізіліп жатыр. Ауданымызда болып отқан су тасқынына байланысты бізге жан жақты гуманитарлық көмектер келіп жатыр. Оның ішінде бүгінде облыс әкімдігінен келіп жатыр, атамекен палатасынан келіп жатыр, көршілес өзіміз жерлес Шалқар ауданынан келді. Бұдан Абай облысынан тоже гуманитарлық көмектер келіп жатыр. Тосыннан тасыған Торғай өзенінде су деңгейі қалыпты. Десе де қарғын судың қарқын алуын жоққа шығаруға болмас. Қауіптің алдын алу мақсатында Нұра, Мамыр, Белшер, Құйылыс, Жайсанбай ауылдарынан 900-ге жуық адам аудан орталығына эвакуацияланды. Осы бірінші мектепке келгелі, әйтеуір обслуживание бәрі жақсы, келдік, тамақ, келдік, төсек, бәрі бар, ешқандай жалоба жоқ. Осы мектептің мұғалімдері істеп жатыр, бәрі тамақты да, бәрі обслуживание жасап жатқан. Осы жағдайымыз мынаяқта жақсы, бірақ өз үйіне жетпейді ғой. Аймақтағы 4 мектепте эвакуациялық пункт жасақталды, яғни мыңнан аса адамды емін-еркін орналастыруға болады. Қажеттілік туындаса, тағы 2 пункт тұрғындарды қабылдауға дайын. Бұл эвакуацияны біз жасап жатқан себебіміз халықтың амандығын сақтап, тасқынның алдын алу, халықтың денсаулығын сақтаудың алдын алуға байланысты жұмыс істеп жатырмыз. Қазіргі уақытқа жағдай тұрақты. Осы 2 күннен бері судың деңгейі бір қалыпты ағып жатыр, бірақ біз оған қарамастан әлі де күшейту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ырғыз ауданында 7 ауылдық округ бар. Ең үлкені Нұра ауылы. Тасқынмен күрес осы елді мекенде болып жатыр. Округтегі 44 үйді су алған. Қазір жағдай тұрақталды. Мал мен жаннан шығын жоқ. Жайсанбай және Құйылыс ауылдарында да судың деңгейі тұрақты. Дегенмен 12 техника, 100 ерікті және 70 әскери қызметкер тасқынның алдын алуға жұмылдырылған. Әлшер Әли, Айнадин Молдабеков, 24 KZ.